Армысыздар, тікелей эфирде ақпарат. Студияда Ләйлә Дулатқызы, сурда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Қазақ киносының қоржыны 6 бірдей тарихи телехикаямен толғады. Қазақстан ұлттық арнасы тәуелсіздік мерекесі қарсаңында көрермендер назарына тағылымы мол туындыларды ұсынбақ. Дәл қазір Қазмедиа орталығында осы сериалдардың тұсаукесер рәсімі басталып жатыр. Оған әріптесім Шерхан Жамбылұлы да қатысуда. Қайырлы күн, Шерхан. Телесериалдар кімдер туралы болмақ? Қайырлы күн, Лейла. Я бүгін киносүйер қауым үшін үлкен мереке деп айтсақ болады. Себебі 6 бірдей телехикаяның тұсаукесері өтіп жатыр. Бұл қазақ телевизиясы мен киносының тарихындағы болмаған оқиға. Бір мезетте 6 бірдей тарихи телехикая. Ал бұл туындылардың көрермендерге ұсынар тағылымы өте мол. Себебі мұнда ұлт тағдыры үшін күреске түскен ғұмырлар мен тау тұлғалардың өмірі қилы тағдыры жайлы баяндалады. Мәселен, әйгілі Жәңгір хан, Дана Домалағана, алаш қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы, Мұзбұлақ ақын Мұқағали Мақатаев, қазақ ғылымының атасы атанып кеткен Қаныш Сәтбаев сынды тұлғалар жайлы телехикаялар болмақ. Ал дәл қазір менің қасымда осы телехикаялардың бірі ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы телехикаясының басты рөлін сомдаған Байғали Есенәлиев мырза. Байғали мырза, мереке құтты болсын деп айтсам тура болатын шығар. Байғали мырза, ұлт ұстазы атанып кеткен Ахмет Байтұрсынұлының рөлін сомдау ауыр болмады ма сізге? Ауыр болмады деп айта алмаймын. Ол өзіндік қиындықтар болды. Себебі Ахметтің дәуірмен сөйлеуге тура келді. Ахметтің дәуірмен ойлануға тура келді. Ең бастысы Мұқағали болсын, Ахмет болсын, Жәңгір болсын, Домалағана болсын, Қаныш Сәтбаев және Тәшеновтер болсын. Бұлардың барлығының бойында елі үшін өзін түгелдей берген адамдар. Елім маған не берді деп емес, ел үшін мен не істей аламын деп өмір сүрген адамдар. Бұл фильм мені соған тәрбиеледі. Жасым 60-қа жақындап қалса да, мен осы фильм барысында елім үшін мен не істедім деген сұрақты үнемі өзіме қоюман болдым. Егер де осы бүгінгі телехикаялар көрерменнің жүрегіне осы бір сауалды сіңіре алатын болса, Қазақстан телерадио корпорациясының ұлы бағдарламасының іске асқанын деп білемін. Байғали мырза, ал телехикая барысында көрермендер қандай бұрын соңды көпшілікке беймәлім деректерді көре алады? Ахаңның ешқандай ақсыз өзі бүкіл өзінің қолындағы қаржысымен 20 жылдан аса қазақтың әліпбиін жасап шығарғанының куәгері болады. Және осы жолдағы шеккен азаптары үш рет айдауда болып, екі рет түрмеде болып, бірақ содан ешқандай рахат көрмесе де болашағым үшін деп өзін өзі құрбан еткені халыққа мәлім болады. Бұл бұрыннан білетін тарих болғанмен, енді соны бүгін шүгесіне дейін анық жаңағы мәліметтермен, анық деректермен фильм барысында көрсетіледі. Рахмет, Байғали мырза, премьера құтты болсын дейміз. Барша көрермен бұл телехикаяны асыға күтуде. Құтты болсын тағы да. Я, қадірлі көрермен, мінекей бүгін премьера, бүгін Қазмедиа орталығында үлкен мереке. Бұл телехикаяның премьерасына көпшіліктің тарапынан қызығушылық өте зор. Былай бұрылып қарасақ, көрсетсек, мінекей зиялы қауым өкілдері, көпшілік, депутаттар, министрлер, барша қауым осындай жиналған. Себебі мұндай тарихи телехикаялардың премьерасы алғаш рет болып жатыр. Иә, айта кетейін, ұлттық арна әр жыл сайын осы тағылымы мол тарихи телехикаяларға басымдық береді. Ал тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында бұл бағыттағы жұмыстар еселене түсті. Былай жүріп өтсек, әр телехикаяның орны бөлек. Мәселен, Сарай сыры телехикаясында Жәңгір ханның әйгілі Бөкей ордасының ханы, соның қилы тағдыры, соның болмысы көрсетілмек. Мінекей, бұл жерде осы сериалдардың басты кейіпкерлері сомдалған арнайы баннер қойылған. Мінекей, дәл қазір актерлар, басты рөлді сомдаған актерлар сұхбат беріп жатыр. Сарай сыры сериалында Бөкей ордасының ханы болған Жәңгір ханның шынайы болмасы көрсетілмек. Себебі кеңестің сұрқия саясатының салдарынан Жәңгір ханның образы көпшіліктің санасында жағымсыз болып қалған. Ал бұл телехикая арқылы көпшілік көрермен Жәңгір ханның шынайы болмысын, оның
қазақ даласына әкелген батыс өркениетінің игіліктерін, ілім ғылымға деген ұмтылысын барынша көре алады. Қазақстан ұлттық арнасында тарихи телехикаялардың керуені бұнымен тоқтап қалмайды. Себебі келер жылда осы бағыттағы жұмыстар жалғаспақ. Себебі Алихан Бөкейханов, Мағжан Жұмабаев, Дина Нұрпейісова сынды тау тұлғалар туралы фильмдер, телехикаялар түсіру жоспарланып отыр. Сонымен қатар Ғабит Мүсілімовтің әйгілі Ұлпан романын экранизациялауда жоспарланып отыр. Жалпы тарихи телехикаялар керуені ұлттық арнада әрмен қарай жалғасады, қарды көрермен. Бүгінгі іс шараның толық ақпаратты кешкі 8-дегі ақпараттан көріңіздер. Мендегі мәлімет әзірге осы. Ләйлә. Рахмет, Шерхан. Тарихи туындыларды көрермен жоғары бағалайды деген сенімдемін. Жалғастырайық. Алматыда екі көлік соқтығысып, анасы мен екі баласы жараланды. Олар дереу жақын маңдағы ауруханаға жеткізілген. Балалардың бірі 4 жаста болса, екіншісі небәрі 9 айлық. Оқыс оқиға Саялы екі ықшам ауданында болған. Renault Logan жүргізушісі жол ережесін елемей, қатты жылдамдықпен келіп Toyota Camry көлігін соққан. Қазір оқиға орнында жол патрульдік полициясының қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Коммуналдық апат салдарынан Павлодар қаласының біраз бөлігі жылусыз, әрі сусыз қалды. Жылу құбырында апат кеше болған, іле жөнделгенімен бүгін құбыр қайта жарылды. Салдарынан 200-ге тарта жеке меншік үй жылу мен ыстық судан ажыратылды. Кеше жөнделген жерге жапсырлас құбырдан бүгін тағы ақау шықты. Соған байланысты тұрғындарға жылу және ыстық су беруді тоқтаттық. Кешкі сағат 5-ке дейін жөндеу жұмыстарын аяқтаймыз. Дәл қазір Павлодардың орталығындағы көп қабатты ондаған үйлер ауыз сусыз қалды. Оған диаметрі 500 мм құбырдың жарылуы себеп болған. Павлодар су арнасы серіктестігінің апаттық бригадасы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Атырау қаласында аз қамтылған көп балалы отбасыларға арналған 160 пәтер 2 жылдан бері бос тұр. Баспананы сатып алу үшін құрылыс бөлімі бюджеттен 1,14 миллиард теңге төлеген. Алайда пәтердің ауданы 60 шаршы метрден аз болғандықтан көп балалы жанұяларға берілмеген. Жалпы аудиторлар Атырау облысында 7,18 миллиард теңге тиімсіз жұмсалғанын анықтаған. Бүгін осы мәселелер есеп комитетінде жан-жақты талқыланды. Өңірде талай инвестициялық жоба жүзеге асқанмен апаттық және 3 ауысымды мектептер проблемасы әлі күнге дейін шешілмеген. Балабақша кезегінде 28 мың бала тұр. Жергілікті билік анықталған кемшіліктердің бәрі жойылады деп уәде беріп отыр. Ал көп балалы отбасыға кішкентай пәтер сатып алу құрылыс бөлімі тарапынан жіберілген қателік екенін мойындады. Жоспарлаған кезде заказчикпен жаңағы өзінің осындай тұрғын үйлерді салу кезінде жаңағы кезекте тұрған адамдардың қандай категориялары бойынша қабылдап алу тиіс ескерілмеген. Теріскеде тұрғын үй кооперативінің атын жамылып жұмыс істеген қаржы пирамидасы әшкере болды. Заңсыз ұйым әлеуметтік желілер арқылы Шаңырақ Плюс атты бағдарламаны жарнамалап көпшілікке баспана алудың оңай жолын ұсынған. Салымшылар бағдарламаға қатысу үшін 103 доллар төлеп, ұйымға басқа адамдарды шақыруға міндеттелген. Күдіктілерді ұстау барысында Петропавлдағы кеңседен түрлі жарнамалық материалдар, салымшылардың тізімі, олар туралы ақпарат жазылған қағаздар табылды. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Независимо от уровня их доходов. Қаржы пирамидасының өкілдері жапа шегушілерді табыс деңгейіне қарамастан ипотекалық несие берілетініне сендірген. Келісімге сәйкес салымшылар белгіленген шарттарды орындауға міндеттелген. Солардың бірі басқа адамдарды шақыру. Бұл пирамиданың негізгі белгілерінің бірі. Заңсыз ұйым еліміздің бірнеше қаласында жұмыс істеп келген. Жалғастырамыз. Коронавирустың жаңа штамына байланысты мектеп оқушыларын қашықтан оқыту мәселесі әзірге қарастырылмады. Себебі қандай да бір қорытынды шығару үшін мәлімет жеткіліксіз. Біз ведомствоаралық комиссияның шешіміне қарай жұмыс істейміз, деді сала министрі. Мұнымен қоса Асхат Аймағамбетов мектептерде жаңа жылдық кештердің өткізілмейтінін айтты. Бұған қатысты арнайы қаулы бар. Ал егер сыныпішілік шаралар болса, онда бұл білім беру мекемесі деңгейінде реттеледі. Бас санитарлық дәрігердің шешімі бар. Сол шешімге біз бағынамыз. Сондықтан қазіргі уақытта әр түрлі бұқаралық іс-шаралар мектептерде өткізілмейді. Оларға тыйым салдық.
Алматыда коронавирус жұқтырғандар саны азайып, эпидахуал тұрақталып келеді. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше соңғы тәулікте 60 адамнан инфекция анықталған. Стационарларда 362 науқас емделіп жатыр. 40 пациенттің жағдайы ауыр, дейді дәрігерлер. Мегаполистегі жаппай вакциналауға келсек, бір тәулікте екі компонентті 1500-ден аса адам салдырған. Қалада 132 екпе егу пункті жұмыс істеп тұр. Pfizer екпесін 14500 адам, оның ішінде 880 жүкті әйел және емізулі баласы бар 3000-нан аса аналар салдырған. Сонда аталған вакцинамен 12-18 жас аралығындағы 10 мың жас өспірім егілді. Ешқайсында жанама әсерлері байқалған жоқ. Ата-ананың келісуімен, ата-ананың қатысуымен Pfizer вакцинасы салынады. Бала вакцина алғаннан кейін 30 минут дәрігердің қарауында болады, және 3 күн аралығында дәрігердің қаралуында болады. Өзгеде ақпараттар, тәуелсіздік алғалы Маңғыстау облысында 1100 шақырым автожол салынып, 2000 шақырым жол жөнделді. Соның арқасында қазір аймақ асфальт жолдардың сапасы бойынша елімізде бірінші орында. Сондай-ақ 30 жылда өңірмен 3 мемлекетті жалғайтын өзен Берекет Гаргон халықаралық темір жолы дәлізі ашылды. Боржақты Ерсай және Бейнеу Шалқар темір жолдары салынды. Ақтаулық Әмірхан Дүйсенов Маңғыстаудың жолдарын жетік біледі. Себебі ол күн сайын жүк көлігімен карьерлерден құрылыс материалдарын тасиды. Күнделікті 400-500 шақырым жол жүруіне тура келеді. Деген жолдың сапасы енді біраз жөнделді. Маңғыстау Ақтау қаласында біраз жақсы болды қазір. Бұрын 3 сағат, 4 сағаттап жүретін жолдар қазір 2 сағат, 1,5 сағатта жететін жерімізге жетіп аламыз. Уақыт үнемдейміз. Шығынымызды аз, біраз баяғыдан қарағанда. Қазір облыс аумағында 214 шақырым жол жөнделіп жатыр. Барлығы 12 жоба жүзеге асуда. Алдымен туристік әлеуетті дамыту мақсатында жағажайға жол салынуда. Келесі маңызды жоба Ақтау әуежай және елді мекендерді айналып өтетін 4 жолақты жол. 25 шақырымдық жолдың құрылысы келер жылы аяқталады. Бұл жолдың ерекшелігі мұнда осында төрттілікке арналған өткелдер салынып жатыр. Себебі жолдың мына беті елді мекен, мына жағы жайылым, мал өте көп жүреді, жолға шығып кету қаупі өте жоғары, сондықтан осындай бір емес 3 өткел салынуда. Өткелдің биіктігі 2,5 метр, ені 4 метр. Бұл жермен кішігірім көліктер де өте алады. Жолдың тағы бір ерекшелігі жоғары сапалы. Тың технологияның нәтижесінде 5 жылға дейін жол сыр бермейді, дейді құрылысшылар. Облыста бірнеше жыл бұрын аяқсыз қалған 2 жоба қайта қолға алынды. Оның бірі Шетпек-Қызан тас жолында бүгінде құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Екіншісі өңірдегі ең нашар жолдың бірі Құрық-Жетібай трассасы да жөнделуде. 64 шақырым Жетібай құрық автомобиль жолына биылғы жылы қайта құрылымда жұмысы басталды. Бұл жол 2023 жылы аяқталатын болады. Қазір таңда мердігер мекеме тиісті бөлінген қаржысына сәйкес жөндеу жұмысын жүргізіп жатыр. Биылғы жылға жалпы 8 километр автомобиль жолын асфальттау көзделген. Келесі жылы 6 жоба жүзеге асырылады. Оған 4,5 миллиард теңге бөлінбек. Ал 2025 жылға дейін республикалық маңызды Бейнеу Шалқар және Жаңаөзен Түркменстан шекарасы автожолдарын салу жоспарланған. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зөлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Әзірге осы, қорытынды шығарылым 20:00-де. Жүздескенше.